Баршаңызға сәлем, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода ауылды еске түсіретін қаттама нан дайындаймыз. Ең алдымен қамырын елейміз. Мына жерде жылы суға сұйық май тұзды салып, жақсылап араластырып аламыз. Содан кейін ұнымыздың үстіне салып, қамырымызды елейміз. Иленген қамырымызды пакетке салып, бір 15-20 минутқа қойып қоямыз. Сол 20 минут өткеннен кейін тағы бір қайтара иіліп, сосын пакетімізге тағы да салып қоямыз. Енді бір жарты сағат уақыт тұрғаннан кейін уже қамырымызды жаямыз. Қатты жұқа етіп жаймаймын, жайылғанша жаямыз. Осылай жайып болғанайын, сары майымызды ерітіп, үстіне құямыз. Мен сары майды суытпай жылдай құя берем. Осылай қолмен жағып шыққан ыңғайлы барлық жеріне тигізіп. Осы майды жаққаннан кейін бір 10 минутқа, 10-15 минутқа осылай қойып қоямыз. Міне мына жерде бізде 15 минутта уақыт өтті, майымыз қатқаннан кейін осылай орап аламыз. Сразу жағып орасаң, жағылған май шетіне ағып кедергі келтіреді, сондықтан осылай істеген дұрыс. Міне осылай орап болғаннан кейін енді қамырымызды жаңа қалыңдау болды ғой, осылай қолымызбен жұқартамыз, тартып-тартып. Сонда тестамыз жаңағы слойлары жұқа болады. Енді осы қамырымызды сразу бөліктерге бөліп, былай астынан үстіне басып келтіріп, пакетке қоя береміз. Менде осы қамырдан 15 штук шықты, бірақ менде кішіректеу болды. Енді үлкен қып істейміз десеңізде, сразу онда может одан аз штук шығады. Мен қамырымды холодильникке қойып қойдым бір жарты сағатқа, содан кейін алып уже жая береміз. Осылай жайып болғаннан кейін қызып тұрған табамызға пісіріп аламыз. Негізі сары май жақса да болады, бірақ мен таба ысық қызып тұрған табаға сұйық май жақтым. Осылай пісіріп ала береміз екі жағы қызарғанша. Өте оңай рецепт және үйдегі әрдайым болатын продуктылардан жасалынады. Осы видеом ұнаса лайк басып комментарий қалдыруларыңызды сұраймын. Және каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар.